Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыс әкім Ерлан Қошанов аймағымыздағы аруларды халықаралық әйелдер күнімен құттықтады. Облыстық әкімдікте өткен жиында көп балалы аналар мен аймағымыздың дамуына үлес қосып жүрген нәзік жандылар марапатталды. Қаламызда 100 жастағы әже әлі күнге істігеді. Нұрила Байтасова ғасыр жасаған тұлға. Десе де ақ жаулықты әжеміз әлі күнге дейін балаларының бәріне өзі құрақ құрап, ойылап көрпе тігіп беріп отырады. Жойқын жұдырық пен ел абыройын асқақтатып жүрген жерлестеріміз Геннадий Головкин мен Серік Сәпиевтің аналары мерекеге орай ұйымдастырылған салтанатты шараның құрметті қонағы болды. Батырларымызды дүниеге әкеліп тәрбие берген аналар барша әйелдер қауымын көктемнің шуақты мейрамымен құттықтады. Аймақ басшысы 2016 жылғы Олимпиада ойындарының қола жүлдегері Эльмира Сыздықоваға пәтердің кілтін сыйлады. Сондай-ақ алтын алқамен көп балалы аналарды марапаттады. 8 наурыз әйелдердің халықаралық мерекесі қарсаңында облыс әкімі Ерлан Қошановтың қатысуымен салтанатты жиын өтті. Жиынға еңбек ардагерлері, ғылым, мәдениет саласындағы нәзік жандылар және көп балалы аналар қатысты. Облыс әкімдігіндегі ару қыздар мен аналар мерекесіне 40 қатарты әр саланың мамандар мен батыр аналар жиналды. Аймақ басшысы ер азаматтардың жетістікке жетуіне де осы әйел аналардың еңбегі көп екенін атап өтті. Жиын барысында Ерлан Қошанов әйелдер қауымын ерекше құттықтады. Бүгінгі осы кездесуге уақыттарыңызды тауып, біздің облысымыздың әр түкпір-түкпірінен жиналып келгендеріңізге. Мен сіздер арқылы осы бүкіл Қарағанды облысының әйелдерін құттықтағым келеді. Аналарымызды құттықтағым келеді. Қарындастарымызды, үйдегі жарларымызды, сондықтан да бүкіл әлемнің бақыты осы сіздердің қолдарыңызда. Елімізде түрлі қызметте қыз-келіншектер қызмет атқаруда. Олардың үйде де қызметте де бар шаруаны дөңгелетіп әкетуі осынау әйел затының нәзік әрі ерікті күш-жігерінің арқасы. Сондай-ақ биік белестерді бағындырған апаларымыздың бірі Нұрсұлу Бүкетова. Нұрсұлу Абырайқызы өңірде алғаш рет лингвистикалық университеттің негізін қалаған. 1999 жылдан 2012 жылға дейін облыстық іскер әйелдер қауымдастығының төрайымы болған еңбек ардагері. Бұл кездесу менімше өте сондай көңілді. Және де бір жылда бір рет мынау әйелдер қауымдастығымен басшылар кездессе, ол жерде біраз енді өздерінің беретін ақыл кеңестерін және де сондай бір жақсы сөздерін айтып бөліскен өте дұрыс. Шара барысында облыс әкімі 5 көп балалы анаға алтын және күмістен алқа тақты. Соның ішінде олимпиаданың қола жүлдегері Эльмира Сыздықоваға пәтердің кілтін сыйлады. Я хотел вот сейчас, пользуясь этим случаем, вручить ключи от квартиры. Да. Әкімнің қабылдауына келген әр саладағы нәзік жандар бейбіт елде өмір сүріп жатқандарына ризашылығын білдірді. Сондай-ақ өздерінің өткен өмір белестерін тарихи кезеңдермен бөлісті. Жиын соңында шараны ұйымдастырушылар мен аймақ басшысына алғыс айтты. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда 100 жастағы әже әлі күнге істігеді. Нұрила Байтасова ғасыр жасаған тұлға. Десе де ақ жаулықты әжеміз әлі күнге дейін балаларының бәріне өзі құрақ құрап, ойылап көрпе тігіп беріп отырады. Тылдағы еңбек ардагері соғыс жылдарында да ауыр еңбек еткен. Кезінде түрлі қиындықты бастан өткізгенімен бүгінде шөбере шөпшек сүйіп балаларының ортасында бейнетінің зейнетін көріп отыр. Ғасыр жасаған әженің бос кезіндегі ермегі істігу. Қария құрақ құрап, ойы оят. Бүгінде әр баласын естелік ретінде көрпе тігіп берген. Қазір денсаулығына байланысты бұл жұмысты сиреткенмен үйренгенісін тастағысы жоқ. Істігеді әлі күнге дейін ана қазақи ой өрнек салып көрпе тіккенді ұнатады. Көзілдіріксіз істейді оның бәрін. Тек қана бұл кісінің бар айыбы құлағы нашарлау істейді. Өзі жүріп тұрады, өзі кіріп шығады далаға бәріне. Немерелеріне, шөберелеріне
осындай төргөрпөлөрдөн менен эскертиш болсун деп тыгып берди баарына кош-коштан солай. Нурила Байтасова Казык бийдин баласы Казымбеттин урпагы, Каркаралы өңөрүндөгү Эдирей ауылында туган. Бала күнүндө ашарчылыкты да көрөт. 1935 жылдан бастап ауылда шөп чабып, мал багып, түрлү жумуштар иштейт. Согуштун соңуна карай ер азаматтар майданда болгондо ауылдагы баштауыш партия уюмунда башкарат. Кыйын кезеңинен өтүп 6 баласын тарбиялап өсүрөт. Жасындагы бейнетинин картайганда зейнетин көрүп отурган аженин 30га тарта немереси, 60тай шөбөрөсү, 7 шөпшеги бар. Согуш жылдары көрмөгөнүбүз жок, бардын истедик. Жұмыс істедік. Ауылда парторгта қойды. Шөпке шықтық. Қаншама жұмыс істедік. Қарап жүргеніміз жоқ. Соғыс басылғаннан кейін Құдай жарылғады. Нұрила әже 1946 жылы Кәкен Нұриденовпен 30 жыл отасып, 1976 жылы жұбайы өмірден өтеді. Балалары білім ауыл шаруашылық салаларында еңбек еткен. Немере шөберелерінің өзі алуан қызмет атқарады. Әже Қарағанды қаласында 10 жылдан бері тұрады. Ғасыр жасаған қарт наурыздың 12-сінде 100-ге толады. Кезінде ата-анасыз қалған ағайындарымыздың өзімнің бауырларыма көмектесіп жеткіздім. Осы күнге аман жеткенімнің өзі солардың батасы шығар дейді қария. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Президент бес әлеуметтік бастамасында шағын несие беруді көбейтуді атап өткен. Оның ішінде ауыл шаруашылық саласына басымдық берілмек. Аграрлық несие корпорациясы да бұл бастаманы қолдап отыр. Бүгінде шаруаларға 6%-бен несие берілуде. Енді бағдарлама аясында тиісті шаралар атқарылмақ. Аграрлық несие корпорациясының Қарағанды облыстық филиалына биылда қаржы бөлінген. Ауыл кәсіпкерлеріне тиісті қаражат әр ауданда құрылған несие серіктестігі арқылы беріледі. Бұл сома ауылдық жерде шаруашылық ашуға немесе түрлі бағытта кәсібін бастаушы және бизнесін жүргізушілерге жұмсалмақ. Былтыр аймағымызда осы корпорациядан 200-дей адам өз кәсібін жүргізуге несие алды. Биылға қазір осы Қарағанды облысына бөлініп отырған сумма 1 миллиард 553 миллион теңге. Биылғы 2018 жылға бөлініп отырған. А былтырғы 2017 жылға бөлінген ақшаның сомасы 1 миллиард 470 миллион. Елбасының 5 бастамасында 4-ші бастамасы шағын несие беруге арналған. 2018 жылы осы бағдарлама аясында қосымша 20 миллиард теңге бөлініп, шағын несиелердің жалпы сомасын 62 миллиард теңгеге жеткізу көзделген. Нәтижесінде шағын несие алатындардың саны 2017 жылмен салыстырғанда 2 есеге артып, 14 мың адамға жеткізілмек. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шұғылалы көктемнің алғашқы мерекесі халықаралық әйелдер күніне орай Қазыбек би ауданының әлеуметтік қызметкерлері мүмкіндігі шектеулі балаларға және олардың ата-аналарына арналған мерекелік шара ұйымдастырды. Шаһарымыздағы есту қабілеті төмен жандарға арналған мәдениет үйінде өткен мерекеде концерттік бағдарламамен қоса «Радуга талантов» байқауы да өткізілді. Мерекелік кеште сахна төрінде мүгедек балалар өнер көрсетті. Олардың барлығы Қазыбек би ауданына қарасты үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімінің қамқорлығында. Ал «Радуга талантов» сайысына қатысқан жас жеткіншектер би билеп, ән жырқап, осы өмірдегі ең қымбат жан анаға арнап мәнерлеп тұрып өлеңді оқыды. Жарқын жүзді жаранам, сендей болсын бар адам, сендей болса бар адам, шақтық кетпес баладан. Ұйымдастырушылардың сөзінше мұндай шаралар балаларға ерекше көңіл күй сыйлайды. Тіпті жас жеткіншектер мерекелік кештерге шақыртуларды асыға күтетіндігін де тілге тиек етті. Мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған осындай кештер жеке кәсіпкерлердің қолдауымен ұйымдастырылады екен. 8 наурыз халықаралық әйелдер күніне бірнеше іс-шаралар өткізілді бөлімшемізде. Сонымен қатар өзіміздің төл мерекеміз келе жатқан жаңа жыл наурыз мерекесі де жалғасын таппақ. Бізге осы Қазыбек би ауданындағы жеке кәсіпкерлердің арқасында сол кісілерге хатпен шығамыз, сол кісілердің көмегімен көрсетіледі. Қазіргі уақытта Қазыбек би ауданындағы үйде әлеуметтік көрсету бөлімі мүмкіндігі шектеулі 156 балаға қызмет көрсетеді. Олар әр мерекеде бірде бір баланы назардан тыс қалдырмауға тырысады. Ал осы мерекелік кешке 40 бала шақырту алған. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті де халықаралық әйелдер мерекесінде полиция қызметіндегі еңбегі сіңген аруларды құттықтады. Облыста ішкі істер саласында мыңнан аса әйел еңбек етеді. Оның ішінде 390 шен таққан нәзік жанды шара аясында ақшалай сыйлықпен марапатталды. Ал 17 қызметкер ішкі істер министрлігінің марапатына ие болды. Ішкі істер департаментінде өткен нәзік жанды арулар мейрамында концерттік бағдарламамен қатар «Лучше всех» атты байқау ұйымдастырылды. Бұл шарада бүлдіршіндер өзара бақ сынасты. Бірнеше кезеңнен тұратын сайыста жас жеткіншектер өз өнерлерін халық назарына ұсынып, барынша келген қонақтардың көңілдерін көтере білді. Ішкі істер саласында ерлермен қатар әйел адамдарды еңбек етеді. Олар істі тергеу, қылмыстың алдын алу, қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету сияқты түрлі қызметтерде азаматтармен тең дәрежеде жұмыс атқарады. Мереке барысында ішкі істер органына адал еңбегі сіңген 17 қызметкер ару марапатталды. Оның ішінде 4-і үздік қызметкер төсбелгісімен, ал қалған 13 маман ішкі істер министрлігінің құрмет грамотасы және алғыс хаттарымен марапатталды. Я бұндай марапат ойлаған жоқпын, алам деп. Үлкен басшыға рахмет. Осындай мені ішінен бүкіл әйелдердің арасында құрметтеп, құрмет грамотасы мен ішкі істер министрлігінің марапаттап отырғанына үлкен алғыс айтам. Сонымен қатар шара барысында Қарағанды облысының ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров та нәзік жандыларды мерекелерімен құттықтады. Қымбатты ханымдар, сіздерді көгілдір көктемнің шуақты мерекесі халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті ханымдар, осынау көктемнің шуақты күні шын жүректен зор денсаулық, махаббат пен мейірім, ана бақыты мен отбасылық қызық қуаныш, жүздеріңізде мәңгілік жастық пен әсем сұлулық нышаны кетпесін деп тілеймін. Бұған қоса мереке аясында 390 полиция сапындағы әйелдер департамент басшысының ақшалай сыйлығын алды. Ал «Лучше всех» атты сайыстың соңы көркем өнерпаздар дайындаған мерекелік концертке ұласты. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Батырда анадан туады. Жойқын жұдырық пен ел абыройын асқақтатып жүрген жерлестеріміз Геннадий Головкин мен Серік Сәпиевтің аналары мерекеге орай ұйымдастырылған салтанатты шараның құрметті қонағы болды. Батырларымызды дүниеге келіп тәрбие берген аналар барша әйелдер қауымын көктемнің шуақты мейрамымен құттықтады. Саржайлау кинотеатры мен облыстық мемлекеттік мұрағат ұйымдастырған шараға кеншілер аймағының еңбек сіңірген қайраткерлері мен түрлі саланың тізгінін ұстап жүрген нәзік жандылар қатысты. Жалпы адамзат баласының басым бөлігін әйелдер қауымы құрайды екен. Олар бір қолмен бесікті тербетсе, бір қолмен әлемді тербетеді. Ерлермен қатар тер төгіп, еңбек етіп еліміздің дамуына үлкен үлес қосып жүргенде дәл осы нәзік жандыларымыз. Кәсіпқой бокстан қазақстандық әлем чемпионы Геннадий Головкиннің анасы Елизавета Сергеевна елімізге батыр сыйлады. Нәзік жандыларға арналған мерекелік кеште ақ тілегін білдірген чемпионның анасы бұл мейрамды қалай атап өтетінін де айтты. Поздравляю с 8 марта. Прежде всего хочу поздравить мужчин. Баршаңызды 8-ші наурыз мерекесімен құттықтаймын. Ең біріншіден ер азаматтарымызды құттықтағым келеді. Себебі олардың бұл өмірдегі ең үлкен сыйлығы біз, яғни әйелдер қауымы бармыз. Барша нәзік жандыларымызды келе жатқан мерекемен құттықтаймын. Бәріне денсаулық пен бақытты өмір тілеймін. Менің өмірімдегі ерлерім мені ешқашан құттықтауды ұмытпайды. Бұл күні гүл шоқтарын сыйлап, ізгі тілектерін білдіреді.
Мерекелік шараға Лондон олимпиадасының чемпионы Серік Сапиевтің де анасы қатысты. Әуесқой бокстан шарасына шаң жұқтырмаған былғары қолғап шеберін тәрбиелеген Ирина Сапиева да бұл кештің арнайы қонағы болды. Себебі еліміздің батырларын дүниеге келген аналар үлкен құрметке лайық. Ирина Фоминична да өзінің мерекеге деген ойымен бөлісті. Біздерді бұл мерамен құтықтауды ұмытпаған саржайла ұжымына алғысымды білдіргім келеді. Әрине, арнайы елеп шақырғандары қуантады. Барша әйелдер қауымын бұл мерекемен құтықтаймын. Баршаңызға тек көтеріңкі көңілке мен жақсылық тілеймін. Әлемдегі бар жақсылық аналардан тарайды. Отбасы ошақ қасына да қарап, еңбекте де үлгеріп жататын нәзік жандылар. Мерекелік кеште әуезді әуен келген қонақтарға жақсы атмосфера сыйлап, ақ жаулықты аналарға деген ақ тілектер легі төгіліп жатты. Аяжан Ералқызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақтың қыздарына қайсарлық тән. Елбасына күн туған шақта қару алып, басқыншыларға қарсы күрескен Әлия мен Мәншүктің бүгінгі ізбасарлары өзара мылтық атудан жарысқа түсті. Кеңес одағының батыры атанған атақты мерген Әлия Молдағұлова атындағы турнир биыл 20-шы мәрте өткізіліп отыр. Мерейтойлы жарысқа 200-ден аса жоғарғы сынып оқушылары қатысты. Нәзік қыздарымызбен пневматикалық мылтық, қару ұстау қыздарға тән емес деген түсінік бар ел арасында. Алайда жарысты ұйымдастырушылар бұл қағидамен келісе қоймас. Мергендік сайысы спорттың басқа да түрлері секілді төзімділікке тәрбиелеп, қайсарлықты шынықтырады дейді әскерилер. Мерейтойлы 20-шы жарысқа облысымыздағы кадет сыныптары мен әскери спорттық клубтардың 230 тәрбиеленушісі қатысуға тілек білдірген. Үміткерлердің қатарында нөмірі 21-ші орта мектептің оқушысы кадет Аяулым Рахман да бар. Біз бұл сайысқа бірінші рет қатысып тұр. Бұл сайыс республикалық сайыс болдым. Біз бұл сайысқа нөмір 21-ші негізгі мектебін атынан бірінші рет қатысып тұрмыз осы жылы. Жарыс жекелі және командалық көрсеткіштер бойынша өтті. Турнирге 7-11 сынып аралығындағы қауіпсіздік ережелерімен таныс мектеп оқушылары қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша шараның басты мақсаты жасөспірімдерге патриоттық тәрбие беру, қыздардың спорттық мылтық ату түрімен айналысуға құлшыныстарын арттыру. Подготовка к этим соревнованиям и сами соревнования являются частью. Аталмыш жарысты өткізуге дайындық және жарыстың өзі оқушыларға әскери патриоттық тәрбие беру жұмысының бір бөлігі. Бұл біз үшін өте маңызды, себебі қуатты әскер барда ғана біз бейбіт өмірде күн кешіп еркін білім алып қызмет ете аламыз. Осындай шаралар балалардың қайсарлығын, жеңіске деген құштарлығын шыңдайды. Еңбексүйгіштікке тәрбиелейді. Өз кезегінде жастарынан бойларына сіңіріп өскен бұл қасиеттер оларға үлкен өмірде пайдасын тигізеді. Бүгінгі таңда Қарағанды облысындағы білім ордаларында 60-тан астам әскери патриоттық клуб жұмыс істейді. Бұл клубтарда ер балалармен қатар қыздарда әскери өнердің барлық қыр-сырын меңгеруде. Аталмыш жарыстың 20 жылдық тарихында 3000-нан астам жоғарғы сынып оқушысы шеберліктерін сынға салған. Дей тұрғанмен үлкен өмірде олардың бұл қабілеттеріне деген ешқашан ешқандай да қажеттілік болмасын деген тілек айтады ұйымдастырушылар. Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлованы еске алу қыздар арасында 20-шы атыс жарысына қонақ болып келіп отырық. Қыз біздің қазақ елінің болашағын әскери патриоттық тәрбие беруге өте қуаныштымыз. Әр қашанда осындай жарыстар өте берсе, біз қуанып жүреріміз. Бұл жарысқа қатысуға ниет білдіргендердің саны артып келе жатқандығы жастар арасында мергендік өнерге деген қызығушылықтың жоғары екендігін көрсетеді. Аталмыш турнир 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күніне де орайластырылғандығын айта кеткен жөн. Жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлері кубок және мадақтама қағаздарымен марапатталды. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті біздің асыл әжелер, аяулы аналар, сүйікті де сүйкімді әпке қарындастар. Бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымы да сіздерді көктемнің көрікті мерекесі халықаралық әйелдер күнімен құттықтайды. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, бастарыңызға толағай табыс пен бақыт тілейміз. Ал бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.